Сорғы станциясын салу жоспарда жоқ. Жертөлесі кәрі суына толған Сафир тұрғын үй кешенінің жұртшылығы көтерген мәселе өз жалғасын тапты. Қалалық құрылыс бөлімі желіні қамтамасыз ету жағдайын түсіндірсе, санитар дәрігерлер көлкіген нәжіс суына қатысты өзіндік пікір білдірді. Это я точно знаю. Есть документ, подписанный еще в бытность акимом города Аубакировым Нурлан Ерекпаевичем. В 2018 году подписали и передали на техническое обслуживание в Карсу. Кеше күнгі жаңалықтар барысында жаңа ақшам аудандағы кәрі суынан зардап шеккен бірқатар тұрғын үйлер жайында репортаж көрсетілді. Сафир тұрғын үй кешенінің жертөлесімен төменгі қабаттағы коммерциялық үй жайларда 1 метрге жуық сасық кәрі суы жайылғаны жұртшылықты алаңдатып отыр. Тұрғындар мен құрылыс салушылар желілер әлде болса балансқа берілмегеніне құзырлы органдарды кінәлауда. Ал бүгін құрылыс бөлімі орын алған қиындықты шешу су монополисінің құзырында екенін айтты. Мы его передали техническое обслуживание в Карсу. Карсу сейчас занимается этим вопросом. Мяч на их стороне. Они получают выгоду, то есть по трассировке воды они получают определенную сумму, по канализации они получают определенную сумму. Значит, будьте добры, обслуживайте. Тұрғындар мен құрылыс салушылар кәріз желілерінің қуаттылығы соңғы жылдары жиілеген құрылысқа яки тұрғындар сұранысына қауқарсыз және сорғы станциясын салу қажет екенін алға тартып отыр. Алайда сорғы қондырғысын салу жоспары туралы әкімдік ештеңе айтпады. Не могу же отвечать за те вопросы. Мен ол желілерге неліктен қосымша тұрғын үйлерді жалға ботырғанына қатысты сауалға жауап бере алмаймын. Оны Қарағанды су қосады. Аталмыш желілер жаңа үйлерді қамтамасыз ете алады деп Қарағанды су техникалық құжаттаманы береді. Жеке үйлерге біз рұқсат бермейміз, тек бюджеттік үйлерге қарасты келісім береміз. Желілерге қосылуға техникалық рұқсат беру біздің құзырымызда емес. Бір емес бірнеше тұрғын үй жертөлесіне нәжіс суының көтерілуі сайып келгенде қаупы зор, індетті ахуал туындату әбде мүмкін. Айта кетері санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментіне Сафир тұрғын үй жұртшылығынан солмандағы тұрғындардан қандай да бір шағым жолданбаған, кәріз суының жиналуы өрескел жағдай дейді. Это естественно недопустимо. Әрине ондайға жол бермеу керек. Оның салдары қандай боларын тіптен айта алмаймын. Тұрғын үй жертөлесі таза, жарық, құрғақ болуы шарт. Егерде жертөледе қандай да бір авариялар орналса, сол үйді иелігіне алған мекеме апатты жағдайды жоюы тиіс. Санитариялық эпидемиологтардың айтуынша, жертөлелердің жарамсыздығына қатысты тұрғындар сыйыс мамандарына арыз жазып, онда осы жайсыздыққа кім кінәлі екенін айтып, яки қызмет көрсетуші компанияны немесе құрылыс салушыны кінәлі ретінде көрсету керек. Осы ретте айыпталушылар айыппұл сала бастағанда байқасаңыз, мәселені тезірек шешуге әрекетте болады. Сондықтан тұрғындар заң аясында өз мүдделерін қорғағаны жөн. Бақыт Күлматова, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна.